Ата заңға енгізілетін түзетулер ең алдымен адам құқығын қорғауды көздейді. Конституциялық сот құру, өлім жазасының күшін жою және адам құқықтары жөніндегі уәкілдің рөлін арттыру шаралары осының дәлелі. Алматыда қоғамдық ұйым көшбасшылары және жастар сарапшыларымен кездескен сенат төрағасы осылай деді. Мәулен Әшімбаев жастар арасында референдум туралы түсіндірме жұмыстарын кеңейту керегін айтты. Жиынға қатысушылар жаңа Қазақстан құру жолында өзіндік креативті жобаларын ұсынды. Бұл реформалардың аяғы емес, басы. Я деген өзінде, я деп жауап берсеңіз, бұл реформалар ары қарай жалғасу керек деген сөзді білдіреді. Президентіміздің де айтып отырғаны осы. Мысалы, ары қарай партияларға байланысты көп нәрсе жасау керек, мәслихаттарға байланысты көп нәрсе жасау керек, мемлекеттік басқару жүйесін ары қарай жаңғыртуымыз керек. Сондай-ақ Мәулен Әшімбаев зиялы қауым өкілдерімен жүздесті. Жаңа Қазақстанның бағдары елімізде жүріп жатқан саяси және әлеуметтік реформалар референдумға дайындық талқыланды. Жиын барысында айтыс өнерін бюджеттен қаржыландыру, тіл мәселесі, ұлттық дәстүрді дамыту жайы да сөз болды. Мәулен Әшімбаев бұл ұсыныс пікірлердің сенат қабырғасында қаралатынын жеткізді.